Сәлем достар, сіздермен эфирде Жұлдыз болады. Бүгінгі сіздермен талқылайтын тақырыбымыз stories. Жалпы неге сторизге қатты мән беріп отырмыз? Болмаса, сториздің соншама айтатындай қандай қасиеттері бар, қандай артықшылығы бар деген сұраққа жауап беріп кетейік. 2018-2019 жылдарда бізде көбінесе бәріміздің аккаунтымызда пост өтімдірек болды. Stories өзі жаңадан шыққан функция ретінде жалпы ол бізге өмірімізге енгелі әлі аз-ақ жыл болды. Сондықтан сториздің басымдылығы кішкене төменде болған болатын. Бірақ сторис бар болған осы бірнеше жылдың ішінде постты бәрін айналып өтіп, қазір сатылым бойынша да, болмаса аккаунттың охватын көтеру бойынша да барлығына бірінші орында тұр деп айтуға болады. Неге? Өйткені сторизде адамның шынайы өмірі, шынайы келбеті, оның сөздері, ол жалпы оның без макияжы түрі қандай, оның үйдегі түрі қандай, прям барлығы анық көрінетіндіктен адамдар жаппай сторизді қарайды. Мысалы, сіз кез келген адамның, болмаса блогердің жақсы көретін өзіңіздің іздеулеріңіздің аккаунтын қараңыздаршы. Аккаунт идеальный, самый лучший фотолар, енді фотошопта ол жерде толып жатыр, болмаса ол жердегі сөздер өте әдемі, посттағы сөздер әдеби тілмен жазылған, болмаса прям енді ауыз отырып айтатындай сөздер жазылған. Бірақ ол пост, ол кішкене иллюзияға толы нәрсе. Постта сіз көре алмайсыз. Ол жерде жазған кезде автордың эмоциясы қандай болсын көре алмайсыз. Жазған кезде автор оны қандай оймен жазды, оны да біле алмайсыз. Ал сторизде керісінше. Сторизде мейлінше шынайылық. Именно адамның не істеді, қайда барды, не жеді, кіммен сөйлесті, кіммен танысты, жалпы қазір не істеп жатыр, не осының барлығы ашық айтылатын, ашық көрсетілетін формат болғандықтан сторизге басым назар аударып жатыр. Енді жақсы бұл сторис адамның охватын көтеруге, болмаса біреудің өзіңді өмір анық көрсетуге, болмаса өзіңе поклонница жинауға өте қайтса болады, өте жақсы канал деп айтуға болады. Енді ойдамызға қандай оның бізге стористің беретін артықшылығы бар. Осының бәрін талқылайтын боламыз сіздермен бірге. Соңайын көрсеңіздер, өзіңізге іліп алатын осы 2020-да мен не үшін стористі қолдану керек деген сұрағыңызға толық жауап алатыныңызға сенімдімін. Жаңа айтқандай, жалпы менде осы қайын бүкіл сатылыма, бүкіл өзімнің керек заттарыма бір нәрсе іздесем де 2017, 2018, 2019 жылдарда тек қана постты қолданып көрдім. Өйткені посттың астында барлығы комментарий жазады, болмаса ол жерде барлығы өзінің ойымен бөліседі деген сияқты. И еще бізде 2018-2019-да пост міндетті түрде ұзақ, ұзын, болмаса осындай көп информация берілу керек деген бір осындай қағида шықты. Әрине ол біреуге жұмыс жасайтын қағида, біреуге жұмыс жасамайды. Мысалы, мен өзім айтайын, егер өзім жақсы көретін эксперттердің бір блогтарын оқысам, өте пайдалы болса, мен ол кісіні жақсы көрсем, қатты ұстазым ретінде, болмаса ментор ретінде, онда мен оның әрбір постын жібермей қалдырмай оқимын, соңына оқимын. Бірақ ол кісімен жай ғана білем, танимын, бірақ қатты жақсы көрмеймін, бірақ ұзын сонар посттан көрсем, мен оны оқымаймын. Мен ол факт нәрсе, оны жақсы көрмегеннен емес, керісінше мен сонша бәрін оқуға қиналамын. Өйткені өте ұзақ информация, бірақ айналып келгенде бір ой ғана болуы мүмкін. Оны қысқа сөзбен айтуға да болатын ой болуы мүмкін. Мен сол сияқты, сіздің де мысалы көптеген өзіңіздің жазылған адамдарыңыз, подписка бөліміңіздегі бүкіл адамдардың ұзын сонар постын оқып отыруға уақытыңыз жоқ деп айтуға болады. Оған уақыт өте көп кетеді деп айтуға болады тіпті. Сондықтан сторис осы жерде бізге көбірек қолданылатын нәрсе. Және осы соңғы уақытта сіз мен аккаунтыма бағдар бір жасап көрсеңіз, мен осы қайдың өзімнің Instagram аккаунтым бизнес аккаунт болғандықтан, ол жерде мен жеке өмірім жайлы айтатын шығармын. Бірақ 2018-2019 жылдарда тек қана бизнес айтатын болдым. Өйткені оқырман менің парақшамды қарайды, менің постымды оқиды, значит менен бір пайдалы ақпарат алу керек деген ой болатын. Тек қана бизнес, оны өзіңіз де қарап көрсеңіз болады. Еще сол уақыттарда мен тек қана бүкіл сатылымды, өзімнің курстарымның, марафон сатылымның бәрін постқа жариялайтын. Прям анонс жасап пост қайтам. Мен күттір постқа жазам. Болмаса постқа ұзын сонар етіп кәдімгі ашып бүкіл осы посттың тақырыптары не, жалпы мен айтатын курстың тақырыптары қандай, оның бағдарламасы қандай, прям бәрін ашып соны ұзын сонар етіп жазатын болдым. Ол осы уақытқа дейін. Бірақ соңғы менің осы бір 3-4 айдың ішінде қарасаңыздар, менде біріншіден бұрынғыдай сатылым жасайтын посттар жоқ, мүлдем жоқ. Даже бар болса да тек арасына іліп алатындай ғана, аз ғана. Неге? Ол посттың өтімділігі азайып жатыр деген сөз. Жақсы, ол біріншіден. Екіншіден, постта менде қазір не көп? Қазір менде өзімнің жеке ойларым, бизнес емес тек қана. Бизнес туралы әңгіме бар, мотивация бар, өзімнің жеке ойларым, тіпті менің отбасым да бар оның ішінде. Ал алдыңғы жылдарда мен отбасым болған емес, фотода да, постта да. Неге? Аккаунтқа сізге қазір осы 2020-да кірген адам сіздің аккаунтыңызға, ол біріншіден сіздің айтқан кезде фотоларыңызды қарайды, алғашқы визуал, постты қарайды. Постта сіздің өзіңіздің ойларыңыз, өзіңіздің отбасыңыз көрсетілсе егер фотоларда, онда сізге сенімділік туады. Получается, пост, чтобы келген жаңа подписчикке сенімділік туғызу үшін керек. И сіздің эксперттілігіңіздің бар екенін көрсету үшін ғана керек болды. Пост сол үшін ғана. И әдемі фото болса, ана жерде визуалдың құрылуына керек. Ал жақсы, ондай адамға сенім туды. Енді ондай адамның бір қандай да бір өнімін, услугасын, товарын алу үшін бізге не керек? Әрине сторис. Сондықтан 2020-да бүкіл сатылымның бәрі жаппай сторисге алып жатыр.
Әрине оны бұл техниканы әзірге білмейтін адамдар көп болуы мүмкін, себебі көбісі әлі де постпен жасап жүр. Бүкіл сатылымның бәрі постпен. Ренжімеңіз, сіздің постыңызды өтіп бара жатқан адам қарай салады. Сіз топқа шығасыз, топтағы адам қарай салады. Болмаса бір кетіп бара жатқан адам көре салуы мүмкін. Бірақ сторисіңізді кім қарайды? Сторисіңізді күнде сіздің әрбір ісіңізді қалт жермей қарайтын адамдар қарайды. Сіз жақсы көретін адамдар қарайды. Всегда сіздің істегеніңізді қайталағысы келетін адамдар қарайды. Яғни фанаттарыңыз отырады. Сіздің соншама бүйтіп күні бойы түсірген әрбір сторисіңізді просто так адамдар қарамайды. Скорее всего, көбісі отписка жасап шығып кетеді. А если до конца қарап отырса, значит ол кісі жақсы көреді сізден. Болмаса сізден какой-то бір нәрсе іліп алғысы келеді деген сөз. Сондықтан фанаттарды, өзіңіз сатып алатын адамдарды, болмаса сіз жақсы көретін адамдардың мінезін сұрау үшін постқа емес, сторисге қарай жүгірген дұрыс деп ойлаймын. Жақсы, бұл жерде бір әңгіме пост жаман, болмаса стори жақсы деген сөз емес. Посттың жаңағы өзіндік пайдасын айтып кеттім, енді сториздің пайдасы. Неге сіз қазір сторис істеуіңіз керексіз? Қателеспесем, сіз қазір менің осы видеомды через сторис арқылы келдіңіз, иә? Менің сайтымды көрдіңіз, менің ссылкамды көрдіңіз, сол жерден басып кіріп қарап жатырсыз. Скорее всего, значит сіз менің сторисімді қарап отырсыз деген сөз. Енді тап осылай сіз сияқты өзіңізге фанат жинағыңыз келсе, онда сторизді жаймендеп қолға алғаныңыз дұрыс болады. Сіз оны қаласаңыз да, қаламасаңыз да, ерте ме кеш пе бәрібір оны пайдаланасыз. Өйткені сторис біздің елімізге, тіпті Қазақстанның өзіне кәдімгідей еніп бара жатыр. Басқа СНГ болмаса Америка болмаса бір шетелдерді қарасаң, Россияларды қарасаң, олардың әрбір эксперттерінің постын қарасаң, олар пост жазған кезде аптасына 1-2 рет қана жазады. Ал бізде қалай? Біз күнде пост жазсақ, біз ойлаймыз, біз экспертімізді көрсетеміз, біз өзіміз самолет екенімізді көрсетеміз, и біз фанат жинаймыз деп. Жоқ. Сіздің әрбір постыңызға просто рахмет айтуы мүмкін, болмаса жай ғана бір лайк басып қою мүмкін, бірақ одан көбірек сізге ешкім ештеңе бере алмайды. Сондықтан сторис. Енді сториге келген кезде көбісінің бір проблемасы бар. Мүмкін көбісінің емес. Ең бірінші нәрсе не ол? Мен өзімді түсіруге ұяламын. Болмаса, менің түрім әдемі емес. Болмаса, мен өзімді түсіретінде артындағы үйім әдемі емес, мен тұратын комната әдемі емес деген сияқты ойлар келеді. Тіпті маған жекеме сообщение келеді, сториске байланысты. Сіздің сторис түсіретін жеріңіз бар ғой, менде сторис түсіретін жер жоқ деп. Сторис түсіретін жер қандай болу керек? Стористе қағида жоқ, сен тұратын жер әдемі болу керек деген. Стористе бір қағида бар, шынайы болу керек. Егер өзің тұрған жеріңді, конечно, көрсетуге ұялсаң, онда далаға шығып түсір. Кафешкаға барып түсір, жолда кетіп баратып түсір, машина отырып атып түсір. Ол жерде көп деген қағида бар. Просто сіздің бір ғана сылтауыңыз, сізді мен әдемі емеспін, болмаса мен сторис түсіретін жерім жоқ деген нәрсе, мен түсіре алмаймын деген нәрсе еще. Вот осы жерде вопрос. Енді жақсы ол сіздің сылтауыңыз болмаса себебіңіз болуы мүмкін. Енді оған шешім тауып керек. Кез келген адам, камерадан қорқады. Өзін түсіруден қорқады. Не дай бог, анаған өзін түсірген кезде бір адам жазса, какой-то подписчик, сен түрің онша емес деп, все, скорее всего, сынып қаласыз, ана жерде ойбай, мен түрім онша емес деген сияқты. Ал енді соны айтып жатқан адам красавица ма или болмаса красавчик па? Сіз соны байқалып қараңыз біріншіден. И өзіңіз самооценкаңызға қараңыз. Қазір шынайылық заман деп тағы айтып жатырмын. Сіз қазір біздің Қазақстандағы звездалар әлі де енді әдемі болып сториске шыққанда күшті болып шығады. Оны түсінуге болады. Бірақ шетелдегі блогерлерге қараңызшы, олардың ешқайсысы біз сияқты сәнденіп бір құдалыққа барғандай түспейді. Как она есть? Без макияжа? Без макияжа. Артына шашылып жатыр ма? Ой, достар, бізде осы шашылып жатыр, конечно, написайын, вот фокус-мок жасайын деп оны әзілгендір жібереді. Ол жерде ешкім оған айтпайды да. Айтса да хотя бы ол блогердің айтқан кезде ішеріне тимейді, ызасына тимейді, ашуына тимейді деген сөз. Сондықтан бұл жерде самооценка. Жақсы, самооценкамыз енді түзу деп айтайық. Бірақ енді мен сторис қалай түсетінін білмеймін, күнде бір сарынмен жүремін, менің өмірім қызықты емес дейтін адамдар болуы мүмкін. Сіздің қызықты емес өміріңіз біреуге қызық болып көрінуі мүмкін. Болмаса жақсы, сіз бір күнделікті бір жұмысқа барып келген бір работниксіз. Бірақ жұмысқа шыға алмай отырған, жұмысқа шыққан адамдардың өмірі қандай болады екен деп отырған адамдар қаншама бар. Оларға сіздің өміріңіз әлде қайда қызық. Қазір білесіз ба? Лайфстайл бағытында сторис өте қызық. Лайфстайл деген не? Қайда бардың, не жедің, не кидің, қандай сенің ойың бар, сен кіммен кездесіп жатсың? Прям как она есть. Үйден шыққаннан бастап, болмаса тұрғаннан бастап, ұйықтағанға дейін түсірген барлық сторис лайфстайл. Хотя ойлайсың, кімге қызық ол деген сияқты. Бірақ бәріне қызық. Лайфстайл бағытымен мен көптеген блогерлерді сіздерге, тіпті өздеріңіз де білесіздер, тупо лайфстайл түсіріп, сонымен атақтап отқан блогер өте көп. Бірнеше миллиондық аккаунт жинап алған. Бірақ аккаунтына қарасаң, іліп алатын ештеңе жоқ. Кешірім сұраймын ол үшін. Бірақ бір эксперттік көзқарас жоқ. Бірақ күнделікті тірлік, мамаша болса, баламның қандай памперс кигізгенін қалайсыздар, болмаса балама қандай памперс кигізсем екен, қандай балаңа тамақ беріп жүрсің, болмаса мына киім маған ерекше ма, 1 ма, 2 ма. Не осындай тупо, обычный күнде лайфстайл посттар, лайфстайл стористермен ақ бірнеше миллион аккаунт жинап отқан адамдар, блогер өте көп. Сіздің аккаунтыңызда ондайдан бар екеніне сенімдімін. Тіпті соның өзі анализ жасап көріңізші. Олар не істейді? Таңертеңнен бастап кешке дейін не істегенін бәрін түсіреді.
соның өзіне охват көбейіп жатыр. Охват көбейген соң олар көбінесе блогерлер болса рекламамен жұмыс жасайды, олар көрсете алады спокойно. Вот менің сторисімді осынша адам қарайды, значит маған реклама осынша төлейсің деген сияқты. Енді сіз блогер емессіз. Я түсініп тұрмын, сіздің сылтауыңыз дайын тұр. Примерно мен блогер емеспін. Менің сторис түсірген кезде мен ешкім реклама алмайды деген сияқты. А зачем сізге блогер болып? Сіздің бағытыңыз қандай? Тек қана Инстаграмды жалпы ақшаға айналдыру ма? Әлде охватты ғана көтеру ма? Охватты көтергенде сіздің бір мақсатыңыз болады ғой, рекламамен жұмыс істеу деген сияқты. Ол да табыс табу. Ендеше неге сіз соншама адамның өзіңізді көргеніне қатты жұмыс жасайсыз? Өзіңіздің әрбір контентіңіздің сапалы болуына жұмыс жасаңыз, адамдар сама собой келе береді. Неге? Өйткені бізде 2019-да блогерлер айтқан кезде Қазақстанда өте көп деп сондай ұғымда көбісі. Қателеспесем, сізде сондайсыз, иә? Айналаңызда қарасаңыз, бәрі блогер, бәрі сторис түсіргіш, бәрінің аккаунтында адам көп. Бірақ статистика басқа жатады. Статистикада біздің елімізде блогерлер өте аз. Қазақ тілді блогерлер вообще 0. Ниша вообще бос. Сіз қай бағыт таңдасаңыз да, сіздің конкурентіңіз деген адам вообще сосақпен санарлық қана болады, тіпті болмауы да мүмкін. Мысалы, біздің елімізде айтқан кезде бір қандай да бір тақырыпты қозғайтын атақты адамдар бар ма? Бар болса, қаншауын білесіз? Максимум 1-2, иә? Жалпы мысалы бір ананың өмірін айтатын адамдар 2-3. Футбол туралы айтатын бір 10 шақты адам бар шығар, наверное, атақты дейтін. Болмаса бір артау туралы айтатын қанша адам бар? Міне соның бәрін есептеп қарасаңыз, статистикада ол өте аз. Бұл блогерлікті сіз қай уақытта бастасаңыз да, тем более қазақша бастасаңыз, ол кеш емес деген сөз. Жақсы, блогерлік көбейіп бара жатыр, бірақ бәрінде не жоқ, сапа жоқ. Аккаунтына қарасаң, контент қирап жатыр. Сторис, кәдімгі білмеймін, телефонмен емес, бір калькулятормен түсірген сторис сияқты примерно сапасыз, деп кете береді да. Ал бірақ сіз егер әрбір постыңызды, әрбір сторисіңізді сапалы етіп жасайтындай болсаңыз, қалай оны әдемілеп түсіру керек, қалай әдемі шрифт жазу керек, ол жерге қалай өзінің ойынды айту керек, қалай озвучка қою керек, қалай музыка қою керек, осының бәрін білсеңіз егер, сапалы контент жасай аласыз ба? Әрине жасай аласыз. Оған мен ешқандай күмәнім жоқ, себебі ондай сапалы контенттер жоқтың қасы. Егер сіз жасасаңыз, сіз алғашқылардың бірі боласыз. Ол айтқан кезде таласпайтын нәрсе. Жақсы, енді сізде қазір кішкене ой пайда болуы мүмкін. Мен сторис түсірім керек екен ғой, оказывается болады екен ғой деген сияқты. Сторис түсіріп жүрген адамдардың ішін өзін талқылауға болады. Жақсы, біздің блогерлер бар, блогер емес адамдар да бар, сторис түсіреді, иә? Қараймыз, кейбіреуін ұят болмасын деп қараймыз, туысқанымыз танысымыз болғасын, кейбіреуін жақсы көріп қараймыз деген сияқты. И то оның ішінде көбісінің сторис қандай? Не былай, сәлем достар, бүгін мен үйден шықтым, кетіп бара жатырмын, вот осындай жұмысқа бара жатырмын, мына кісімен кездесіп қалдым. Жаңа мен айтқан жолдар ғой, примерно лайфстайл. Бірақ соның әрбірін былай әдемі етсе болады ғой, иә? Мысалы, сәлем достар, мен бүгін күнімді бастайын деп жатырмын, кеттік деп, мысалы, экраннан әдемі видео шықса. Болмаса сондай әртүрлі бір музыка қосылған видео шықса, әдемі шрифттар жазылса, болады ғой негізі істеуге? Әрине болады. Ал бізде ол жаға қатты мән бермейді, потому что ниша бос, потому что қалай істесе де ол бәрібір топқа жататын адам деген сияқты. Сіздерге қандай ой болуы мүмкін? Ол қалай? Мысалы, мен аккаунтымды әдемі еткім келеді, аккаунтымды жүргізгім келеді, мен стористі осындай пайдаланғым келеді. Оны стористі жай ғана уақыт өткізу емес, шынымен мені күтіп отыратындай адамдар, сіз неге сторис салмай кеттіңіз деп айтатындай болса екен. Болмаса сторисім, жай ғана сторисім маған табыс алып келсе екен деген сияқты ой болуы мүмкін. Оны жасауға әбден болады. Ол тіпті өзім қанша басынан өткізген нәрсе. Жалғыз мен емес, жалғыз мен оқушылардың да көптеген өзінің басынан өткізген. Тек қана сториспен сату деген сияқты нәрсе бар. Сатуға қатты мән бермейміз, бірінші стористі айтса болады, жөнге келтіріп алуымыз керек. Сосын сатуды айтуға болады. Енді сіздер өзіңіздің осы через сторис арқылы өзіңіздің аудиторияңызды қалыптастырып, болмаса өзіңіздің фанаттарыңызды қалыптастырсаңыз, онда сіз оларға қандай өнім ұсынсаңыз да, олар жақсы көргеннен, сізге сенгеннен алады. Осы жерде сату жүреді, именно осы жерде. Бірақ сатуға дейін сіз аудиторияңызға качественный контент беру керексіз. Өзіңізді көрсетесіз. Егер ренжімеңіз өзіңізді көрсетпесеңіз, аудитория сенбейді. Сіз мысалы кім екеніңізді түріңізді білмейді, аты-жөніңізді білмейді, сіздің қай отыратыныңызды білмейді. Ондай болса сізге сенбейді, сізден ештеңе алмайды, скорее всего. Вот осы жерден шығады. Өзін көрсетпейді, бірақ менде сауда жоқ. Өзін көрсетпейді, бірақ менде охват аз деп жылайтындар осы жерден шығады. Сондықтан мейлінше сторисге баса қатты мән беру керектігін тағы қайталап айтқым келіп тұр. Жалпы сторис енді айтқан кезде екі үлкен бөлікке бөлуге болады. Ол біріншісі қандай? Біріншісі лайфстайл. Жаңағыдай ғой, күнделікті не істеп жатырсың, қайда бардың, кіммен сөйлестің, өзіңе қандай бір түйетін ақпарат алдың деген сияқты. Осының бәрі әншейін лайфстайл. Не жедің, қандай покупка алдың деген сияқты. Ал екіншісі пайдалы контент. Өзің тарапынан білген лайфхактар. Мә достар, оказывается, осындай істесең, осындай болады екен. Қазір басынан өткіздім. Болмаса, өзіңіздің аккаунтыңызға, өзіңіздің оқырмандарыңызға сауатты болсын деп қандай да информация беру. Бесплатно чек-лист бере салу, болмаса бесплатно бір ақыл кеңес бере салу, өзіңіз ақша қалған деген сияқты. Оның бәрі не үшін? Аудиторияны тәрбиелеу үшін. Кез келген аудитория как бала сияқты. Сіз оны өзіңіз тәрбиелеп, өзіңіз шығарасыз.
балалардың арасында болады ғой, бозоқ тентектер болады, иә. Сол сияқты сен аудиториясы негативте шығады. Ол любой адамның аудиториясынан сен сторис көп түсіре бересің, миымды ашып жібердің, осы сторисіз өмір сүре аласың ба деген затты ақыл кетуі мүмкін сондай негативтер. Ол нормальный нәрсе, оны қабылдай білген дұрыс, либо блокқа сала салыңыз, миыңыз ашқыңыз келмесе. Сонымен қатар, егер жақсы тәрбие берсеңіз аудиторияңызға, онда скорее всего сізден жақсы тәрбие алып шыққан адамдар өседі, иә, балалар өседі. Аудитория сол сияқты. Аудиторияңызға үнемі бір бағыт бағдар беріп отырсаңыз, оларға үнемі пайдалы ақпарат беріп отырсаңыз, оларға бөлісіп отырсаңыз, оларға осы жақсы бір видео, танымдық сабақтар беріп отырсаңыз, аудитория тәрбиеленеді өзіне өзі. Егер аудиторияңызға ол ұнамаса, скорее всего, өздері отписка жасап шығып кетеді сізден. Ешкімді қинамайды ол жерде. Бірақ аудитория сіздің сөзіңізді сөйлейтін, кәдімгідей артыңыздан бір не әскерлетесіз ғой. Мен сол сияқты аудитория болады. Білесіз бе, именно Инстаграмда аудиторияның күші өте көп. Сіз не айтсаңыз, соған жүгіреді. Мысалы, бүгін ғана менің атымнан менің фотомды қойып, басқа бір қайтса болады, аккаунт ашып, өзінің өнімін ұсынып жүрген бір адам болған екен. Әрине, менің фотомды пайдалану дұрыс емес, ол менің құқығымды бұзу. Аудиториям айтып еді, мына кісіге пожалуйста тексер деген сияқты. Бар болған жарты сағаттың ішінде ана аккаунтты жойып жіберді. Бәріміз сол кісіге бастық, жалоб жасап, и все, аккаунтты жойып жіберді. Ол менің аудиториямның силасы, аудиториямның арқасын деп айтуға болады. Сіздің менің аудиториям екеніңізді білемін, сол үшін үлкен рахмет айтқым келіп тұр ол үшін де. Енді әрбір сториздың өзіндік упаковкасы болады. Сторизге сол үшін неге басынан мән береміз? Сторизге айтатын нәрсе өте көп. Упаковкасы қандай? Мейлінше жарық жерде түсірілген болу керек. Өзіңіз түріңіз анық көрінсе, өзіңіз дауысыңыз анық естілсе, еще плюс өзіңіздің ренжіп отырсаңыз, ренжігеніңізді салыңыз, жылап отырсаңыз, жылағаныңызды салыңыз. Оның бәрі показуха емес, оның бәрі сіздің шынайы екеніңіз, болмаса аудиторияңызға өзіңіздің шынайы бет-бейнеңізді көрсетуге ұялмайтыныңыз. Қазір популярный болып жатқан блогерлердің көбісінің аккаунтын қарасаңыз, олар егер оларға настроение түсіп тұрса, айтады, мен настроение түсіп тұр қазір. Өзімді онша сезініп тұрған жоқпын, ауырып тұрмын, болмаса осындай болып жатыр деп. Аудитория қалай поддержка береді? Ауырма, сен бізге керексің, жазылып кет, болмаса, ой, настроение түсірме деген сияқты. Бұл өткенін өзім де білемін. Мысалы, мен ұялмаймын өз аудиторияма настроением жоқ болса айтуға, болмаса жылаған кезде жылауға. Оның бәріне басына қысылатын, әрине. Бұны біздің қазақ менталитеті қабылдау кішкене қиындау, оны мен білемін. Мен мысалы бір рет осындай бір жылап қалған сторис салған кезінде маған көбісі типа өтірік істеп отырсың, болмаса оның бәрі показуха деп айтқан адамдар өте көп болған. Бірақ одан да көп болды мені поддержка жасағандар. Мен сол кезде білдім, что аудиторияның просто сөзінің өзі, біз сені всегда қолдаймыз деген сөзінің өзі әлде қайда көп бір сені көңіліңді көтеріп тастайтынын біліп отырмын да. И поэтому ондай аудитория сені жақсы көрсе егер, онда сенің әрбір сөзің оларға өтімді болады. Сондықтан берінше оларға шынайылығыңызды, әдемі фотоларды, әдемі видеоларды, әдемі жеріңізді, өзіңіздің әдемі ойыңызды, сөзіңіздің бәрін айтуға ұялмаңыз. Бұл өзіндік упаковкасы. Енді сторис қандай болу керек меніңше? Меніңше көбінесе өзіңізді былай түсірген, яғни өзіңіздің селфи сияқты түсірген кезде баспен көкірек тұсын түсірген видеолар болған дұрыс. Бірақ меніңше 3-4 видеодан артық емес. Неге? Онда видеоларды көбінесе говорящая голова деп айтады. Үздіксіз сен 10-20 сторис былай сөйлеп отқан сөзіңді айта берсең, онда сені көбісі до конца көрмейді. И скорее всего сен отписка жасайды, потому что просто күнде бірдеңе айта беретін адамның басын не керек оған? Егер тіпті айтқың келетін информация көп болса, прям айту керек болса, онда әрбір сөзіңді астына текстпен жаз. Неге? Өйткені аудиторияда 50%-тен көп адам сіздің әрбір сторисіңізді бездукқа қарайды. Неге? Өйткені ол сабақта отыруы мүмкін, ол жұмыста отыруы мүмкін, ол кетіп қалуы мүмкін бір автобуста бір нәрсенің ішінде. Сен даусыңды бақыртып қойып, оларға не резон? Сондықтан мейлінше әрбір айтқан сөзіңіздің прям текст түрінде астына жазып қойыңыз, міндетті түрде. Өйткені көбісі текстті қарайды, и текстта маңызды жер қай жер, соны белгілеп қойыңыз. Қызылмен, жасылмен, сарымен деген сияқты. Ал қалған текст қара ақ бола берсін мейлінше. Ол біріншісі говорящая голова. Екіншісі орта пландар. Орта план деген не? Мысалы, өзің жартыстан түсіру, кейбір заттарды жай ғана сырттан түсіру деген сияқты, оның бәрі орта пландар. Үшіншісі ол алыстан жасалған пландар. Алыстан өзіңді полный рост түсіру, болмаса алыстан бір какой-то предметті түсіру, мен осының бәрі күнделікті араласып отыру керек міндетті түрде. Еще плюс, мейлінше біз стористің айтқан жалықтырып алмас үшін өзінің тағы бір контенті бар, ол қалай? Мейлінше бір 3-4 сторис лайфстайл болсын. Лайфстайл қазір кетіп бара жатырмын, кофе ішіп жатырмын деген сияқты. Екіншісі пайдалы ақпарат. Сіздерге бүгін осындай бір информация айтқым келіп тұр. Допустим, қазір бізде актуальный тема коронавирус. Коронавирустан қорғану үшін не істеу керек? Алдымен қолды жиі жуып тұру керек, санитарий болу керек. Екінші, чеснокты көбірек жеу керек, потому что чеснок негізі любой вирусты кері қайтаратын айтқан кезде қайтса болады зат деп айтуға болады. Оны жиірек пайдалану керек. Үшіншіден, ондай общество жерге көбірек бармай қойыңыз деп, аудиторияға өзіңіздің, сіздің де оларды былай айтқанда ойлайтыныңызды білдіру керексіз. Бір 3-4 айтқан кезде сторис. Ал қалған 4 сторизді мейлінше аудиторияның бір ойын сұраған дұрыс. Сіз қалай ойлайсыз? Сіз осыған келісесіз ба? Болмаса вопрос, ответ.
болмаса сториздегі әрбір өзіндік функциясы бар, ана жерде тест бар деген сияқты. Міне сондай ақпаратты бір жасасаңыз өте жақсы болады. Сонымен қатар тағы бір нәрсе бар. Осы арасында мен осы көрермендердің арасында мен сияқты бір курс жүргізетіндер, марафон жүргізетіндер, өзінің өнімін, услуга сататын кісілер болса, мейлінше сториздің ішіне күнделікті бір 3-4 отзыв салып қойыңыз. Әрине менде отзыв өте көп, потому что менде күніне 100-деген отзыв келеді. Мен оның әйтеуір бір таңдап алып арасынан бір 10 шақтысын салам. Бәрін сала алмаймын, менде үздіксіз тек қана бір қайтса болады. Мұндай бола беру мүмкін емес та, отзывтың барлығы. Сондықтан оқырман жалығып қалмасын, бірақ менде отзыв көп екенін білсін, и сенімді болсын деп мен отзыв саламын. Сондықтан мейлінше осындай кейстер болатын болса, оны салған дұрыс. Бұл күнделікті байқаңыз салынатын сіздің сторисіңіздің бір жалпы контенті болсын. Енді қазір өзіңіз сторисіңізге қараңыз. Скорее всего, сторисіңіз жоқ, болмаса бар болса, жаңадай пайдасыз нәрселер, болмаса жаңа мен айтқан контентке сәйкес келмейді. Сондықтан мейлінше осыны өзіңіз өміріңізде пайдаланыңыз да, кішкене болсын нәтижесін бір оқырмандармен қарым-қатынас болғанын байқап қаласыз. Әсіресе вопрос бөлімі өте қызық бөлім, и сосын опрос бөлімі. Я, жоқ деген сияқты жауап беретін. Вроде сізге ешқандай жауап бермейтін адамдар болады, сізге лично жазбайтын кісілер болады, бірақ именно вопрос бөлімін қойсаң, вопросқа от души жазып береді саған. Ойын айтады деген сияқты. Ал тестта вообще оңай ғой, кнопка басу, да, нет деген сияқты. Онда көп адам басады, действие болады. Ал әрбір действие ол охват. Охватыңыз көтеріледі, сіздің сторисіңізді көп адам қарауы мүмкін деген сияқты нәрселер бар. Кстати, охватқа байланысты сторизде пост сияқты ол да неге шығады, топқа шығады. Сіздің сторисіңізде көп действие болса, көп адам қараса, онда топқа шығу мүмкіндігі бар деген сөз. Енді қазір сіздерге бір кішігірім тапсырма. Бірінші өзіңіздің сторис бөліміңізге қараңыз. Бүгін сіз қанша сторис салдыңыз? Соны сан жазып қойыңыз міндетті түрде. И сторизде қаншасы пайдалы ақпарат, қаншасы пайдасыз ақпарат. Пайдасыз болғанда ол лайфстайл бағытында деп айтайық, иә? Пайдасыз деп айтпай қойық. Соны жазып қойыңыз. Үшеуі лайфстайл бағытында, қалған екеуі пайдалы. Болмаса вообще бәрі лайфстайл болса, мына лайфстайл. Үшінші, сізді қанша адам қарайды? Міндетті түрде соны жазып алыңыз қазірге. 200 адам болса, 200 адам. Ол өзіңіз үшін. И енді осы фактты пока сақтап қойыңыз өзіңізге. И потом бұны не үшін керек болатынын мен сабақтан соң айтатын боламын міндетті түрде. Ал енді стористегі бәрі жақсы көретін нәрсе сатылым. Мен енді айта алмаймын мақтанып, мен де күш сататын адамдар өте көп деп айтамын, оларға мен басым деймін, мойындай аламын. Бірақ тек қана сторизбен продажа жасаудың айтқанда алдыңғы қатардағы мастерлердің бірі өзім деп айта аламын. Өйткені оны просто продажаға қарап білуге болады. Бір ғана сторизбен мен максимум 10 миллион, 15 миллионға жеткізген кездерім болады. Бір ғана сторис, просто сторис бөлімі. Конечно, ол жерде бірнеше сторис бар, бірақ жай ғана сторис бөлімімен жасадым. Мен өйткені жаңа айттым тағы да сіздерге басында. Мен қазір постпен сауда жасамаймын вообще. Өйткені менде бүкіл менің жақсы көрген аудиториям сторис деп отыр. Хотя менің сторизімді 6000-7000 адам қарайды. Оны сіздерге мен ашылып айтып отырмын. Менде бірақ 220-дан астам, 220 мыңнан астам оқырман бар. Сонда ойлаймын да, бірге жақсы бір 6000-7000 адам қарасын, қалғанысында бір 213 мың адам қайда деп. Олар неге қарамайды деген сияқты. Бірақ оған мен көңілімді түсірмеймін, потому что олар менің может постты жақсы көреді. Может просто мен бір әдемі постым үшін жазылған, мен күнделікті өмірімді көргісі келмейді. Болмаса олар қызықты емес деген сөз. Мен оған да тіпті көңілімді түсірмеймін. Неге? Өйткені мен бар болған сол 6000-7000 оқырманмен ақ мені көріп отқан просто солармен ақ мен айына 28-30 миллионға дейін сауда жасаймын. Просто солармен ақ. Оларға үлкен рахмет, өйткені олар мені көреді, мені біледі, маған сенеді былай айтқан кезде. И олар менің айтқанда фанаттарым деп айтуға болады. Және фанат деген қатты айтылған болуы мүмкін, бірақ олар мені жақсы көреді. Міне бұл жерде тағы бір айтатын нәрсе, өзін жақсы көретін, сені жақсы түсінетін, саған сенетін фанат қалыптастыру через сторис арқылы. Енді сатылымға келейік. Сатылым қалай жасалады жалпы сторизде? Сатылым жай ғана фотографиямен басталады. Сіз қазір шығасыз сразу, достар, менің курсымды алыңдар, бағасы 500 мың теңге десек, конечно, ешкім алмайды, тіпті менен алмайды оны. Неге? Мен хотя аудиториям бар, хотя аудиториям мені көреді, бұрыннан біледі сатымды, бірақ мені алмайды. Неге? Өйткені аудиториясы қыздырған жоқсыз. Жаймен қыздыру керек. Мейлінше оны әрбір сторизде қайтса болады, оның больді жерлерін түю керек. Сіз қазір жазыңыз. Сіз немен айналысасыз? Біріншіден, егер сіз мысалы, допустим, фуд-блогер болсаңыз, торт қой. Допустим, торт болса, если онда жазыңыз. Сізді алатын адамдар, клиенттеріңіз кім? Көбінесе торт алатын аналар, қыз-келіншектері, еркектер аз заказ береді тортқа. Көбінесе әйеліне тапсыра салады, болмаса бір сестер сайта салады деген сияқты. Әйелдер, аналар, қыздар, болмаса студенттер. Өйткені студенттер бір-біріне көп сюрприз жасайды, иә? Олар тортты көп қолданады. Міне сол сияқты жазып қойыңыз. Мен осы адамдар менен алады деген сияқты. Екінші, ол адамдардың ең больді жері қандай? Допустим, торт болатын болса, егер онда көбісі состав. Мысалы, неге олар сіздің бір 5000 теңге тортыңызды алу керек, если магазинде 2000 теңге торттар толып тұрса? Если 5000 теңге торт іздесе, ол значит ол кісі біріншіден составына қарайды.
составы органический болу керек, натуральный болу керек, кремі какой-то маргарин жасалған емес, кәдімгі сливкіден жасалған болу керек деген сияқты составқа қарау мүмкін. Екінші ол оформлениесі. Яғни магазиндегі торттар бір однотипный, былай қоя салады, бетіне бірдеңе жаға салады деген сияқты. Ал сізде басқаша болуы мүмкін. Сізде сыртын шоколад жапқан, бетіне күшті шариктерді істелінген, болмаса бір кішкентай баланың фотосы бар, суреті бар деген сияқты оригинальный болуы мүмкін. Оның айтқан кезде видіне қарайды деген сөз. Ол екіншіден. Үшінші дәмі. Магазиндегі торттар, мен сізге айтайын, көбісінің дәмі бірдей, почти. Өйткені бәрінде крем бір составпен жасалады, арзан составпен деген сияқты, кожалары бірдей деген сияқты. Ал сізде қалай? Сізде дәмі өзгеше болуы мүмкін. Мне айтқан кезде осы үш фактор, үш бөле, енді сізге осы неге пайдаланбасқа. Менде торттар тек қана оригинал, болмаса білмеймін бір органический, болмаса натуральный. Мен тек қана осындай өнімдерді қолданамын деп шығарып қойсаңыз болады. Бұл сенімге көретін бірінші әдісі. Екінші айтсаңыз болады. Менде баға айтқан кезде қатты қымбат емес, 5 теңге торт үшін. Еще менде осындай оформлениесі бар. Оформление сіздің қалауыңыз бойынша істей аламын. Фото қоя аламын, болмаса осындай істей аламын, мастикамен жұмыс істеймін деген сияқты. Сондай бір сізде бір өзіндік бір ерекшелігіңіз болу керек. Үшіншісі дәмі. Айтасыз, вот дәмі күшті, оны мен айтпай қояйын, оны менің клиенттерім айтсын. Осы клиенттердің отзывын жібересіз сразу. Осылай жайлап аудиторияны дайындап келіп, и сосын сатсаңыз болады. Курспен тап сондай. Әрине сізде курстың өзіндік болдары бар адамдардың. Сіздің курсыңыз не үшін керек? Адамның қандай проблемасы шешеді деген сияқты сұрақтарға жауап берсе, вот ол уже боль деген сөз. Бұл жерде сатылу жүреді. Не сторизбен сатылудың жолдары прям өте көп. Сатылудың жолдарын айтқан кезде айтса болады. Ең бастысы шынайылығыңыз ғой и фактыңыз. Шынайы болсаңыз, фактыңыз бар болса, и все. Сізге көп адам байқаған кезде сенеді. Сенбей қалуы мүмкін, бірақ олар нормальный нәрсе. Жайлап сене бастайды. Сізді көреді, сіздің істейтін әрекетіңізді көреді деген сияқты. Енді осы жерде сатылымнан бір бөлек кеткім келіп бір тақырып бар. Сторизде байқаған кезде көп шақтырмайтын өзіндік бір форматы бар. Яғни бір қайтса болады, ереже деп айтуға болатын шығар. Сторизде жалпы көбіміз жақсы көреміз, бір күшті бір білмеймін бір звезда жазып аламыз да. Күнделікті мен осындай сумка алдым, осындай аяқ киім алдым деп көрсете берсе, жыныңыз келуі мүмкін, бірақ жарты адам керісінше соған мотивация алады. Ана кісінің алған сумкасына қарап, мен осы сумка алғым келеді, осыған талпыну керек, бағасы осындай екен, осы жерден табым керек деп ойлауы мүмкін. Хотя сізден жыныңыз келіп отыр. Ұнатпаймыз да мысалы. Бірақ осындай нәрсе бар. Мейлінше сторизге алған нәрсеңіздің бөлісіңіз, бірақ жақсы жағымен. Допустим, менде осындай сумка бар, ал сен оны жоқ деп айтсаң, все, аудиториядан айырылдың деген сөз. Керісінше айтсаңыздар болады. Конечно, көрсетуге кішкене ұялып тұрмын. Бұл кішкене қымбатта, өмірімде ең қымбат сыйлықтың бірі, бірақ сіздермен бөлісейін деп едім. Өтініш мен үшін қуаныңыздаршы деп салсаңыз, уже другое дело, жаңағыдай емес. Мен сол сияқты қатты мақтануға болмайды сторизде. Өйткені кейбіреудің ол болды. Біреулер мысалы үйде отырып жұмыс табай отыру мүмкін да, 60 мың теңге жұмыс жасап отыру мүмкін. И сіз келесіз 600 мың теңге сумка алдым деп мақтанасыз. Конечно, больно тиеді и ренжиді ол кісі сізге. Просто тупо жек көреді сізді болды. Бірақ сіз білмейсіз, сізді біреу жек көріп отқан сырттан. Сол нәрсе бар. Екіншіден, сториске қарап айтқан кезде біреуді табалау, болмаса біреуді қайтса болады, қаралау. Жақсы, бір жаман адамды көріп қалдыңыз, сіз оны жыныңыз келіп тұр, соны айтып жатсыз. Именно мына кісі қараңдар жазып қойдың астына. Жек көремін осыны, осындай айтуыңыз мүмкінсіз. Аудитория айтуы мүмкін. Оны мен де жек көремін деген сияқты. Бірақ аудиторияңызда сіздің есті адамдар бар ғой. Сіздің кішкентай бала емес екеніңізді біледі ғой. Неге ол кісінің жеке өзін жазбасқа? Мен сені жек көремін, болмаса осылай болып жатыр деген сияқты бір сылтаулар, білмеймін, бір сондай нәрселер айтуға да. Именно аккаунтқа біреуді қаралау көп аудиторияңыз теріс айналдырады. Сізді бір андай кішкентай бала сияқты көреді. Ойына бір қайтса болады, мамасына жүгіріп барып жылап барады ғой кішкентай балалар, мен ана ұрды деген сияқты. Вот сол сияқты бала сияқты қарайды да, и сізді серьезный адам ретінде қабылдамайды. Өйткені сізден негатив прям ұрып тұр сіздің өзіңізден, личный өзіңізден. Ал ондай адамдарға айтқанда сториске кері әсерін тигізеді ол нәрсе. Сондықтан мейлінше оны пайдаланбай қойыңыз. Үшінші нәрсе реклама. Аудиториямыз рекламаны қалай жақсы көрмейді, кейбір жақсы көруі мүмкін. Мысалы, мен өзім жақсы көретін блогерлерім болса, олар бірдеңе ұсынса, мен солардың ұсынуымен, адам сенімді болса, мен сол жерден сата алуым мүмкін. Допустим, мысалы мен жақсы көретін блогер бір күні бір сумка реклама шығарады да, осындай күшті екен, өзіме алдым, сапасы міне деген сияқты. Мен просто жауап қоя салуым мүмкін. Бірақ бір күні маған сумка керек болады. Мен не істеймін сол кезде? Сразу жаңағы магазин есіме түсуі мүмкін. Досымның блогердің айтқан кезде ұсынған магазині. Ол психологиялық тұрғыдан. Бірақ әрбір сторизіңіз реклама болса, скорее всего, сіз адамдардан айырыласыз. Неге? Өйткені рекламаны жақсы көрмейді көбісі. Пайдалы болса болсын, бірақ мейлінше бір сторизге көп реклама түсірудің қажеті жоқ. Реклама жасаудың жолы осы екен деп. Ақша тұрады, каждый рекламаңыз. Бірақ сізге бар болған сторис жасаған 5 теңге рекламаңыз маңызды ма? Әлде сіздің бір осынша сізді көп адам қарап отыр, 10 мың адам, 200 адам болсын, олардың вниманиесі маңызды ма? Сіздерден сол 200 адам болса да, сол 200 адамның көмегімен сіз 200 теңге таба аласыз, чем 5 теңге рекламадан гөрі. Сондықтан рекламаны азайтқан дұрыс.
Келесі нәрсе, бұл мейлінше өзіңіздің аккаунтыңызды сторисіңізде әзілді араластыру. Кейбір аккаунттар болады, прям монотонны ғой, тек серьезно айта береді. Иә, оның аудиториясы қалыптасып қалады бір күні, тек қана серьезно нәрсе тыңдайтын. Бірақ әзіл не үшін керек? Серьезностьқа батып қаласың да сен ана жерде. И көңіл көтеретін нәрсе жоқ. Любой адам әзіл тыңдағысы келеді. Неге? Потому что әрбір күлкі ол бақыт гормонын бөледі. Біз бәріміз бақытты болып талпынамыз ғой. Бірақ серьезно нәрсе қарағымыз келеді. Я жақсы серьезно әңгіме айт, сен серьезно нәрсе факттар бер, аудиторияңмен бөліс. Бірақ арасында кейбір нәрсені бір әзілге айналдырып жіберсең, аудиторияң бір серпіліп қалады. И келесі сіздің аудиторияңыздан аккаунтында көре береді, әзілді қабылдайды деген сөз. Егер аккаунтың чисто проблема, бір осындай бір күшті нәрсе, бір мен қайтса болады, бір современный нәрселер болып жатса, аудиторияңыздағы аккаунтыңызда адамдар былай айтқан кезде сіздің проблемаңызды тыңдағысы келмейді. Онсыз да өзінің басына жетіп жатыр проблемасы. Сондықтан мейлінше арасында әзіл араластырыңыз, бір сондай бір күлкілі нәрсе араластырыңыз деген сияқты. Кейбір бұл елімізде болып жатқан нәрсені күлкіге айналдыра салыңыз деген сияқты нәрсе бар. Келесі нәрсе политика. Политика, дін, тіл. Міне осы үш нәрсе ешқашан біреудің аккаунтында былай қозғалу керек емес деп ойлаймын. Неге? Жақсы, сіздің өзіңіздің көзқарасыңыз бар. Сіз политиканы ұнатпайсыз, болмаса политикаға байланысты өзіңіздің ойларыңыз бар. Айтасыз, бірақ сіз не ұтасыз, не ұтыласыз. Иә, халыққа жағуы мүмкін, осыны ашып айтқаныңыз, ойбай, маған анау ұнамайды, түсіп кетсін орнынан деген сияқты. Бірақ, скорее сіздің аккаунтың жабылады. Ол қорқытқан емес, бұл факт нәрсе. Өйткені политика есть политика. Ол сіздің аккаунтын жауып тастайды, сіз қайтадан бір жұрттың ана шалмайтындай болып қалуыңыз мүмкінсіз. Ол жай ғана қауіп. Тексеріп көремін десеңіз өзіңіз біліңіз. Келесі дін, тіл мәселесі. Біреудің дініне, біреудің тіліне тию ол өте үлкен заң бұзушылық. Ол заңда да бар, иә. Біреудің тіліне, дініне барып тиісуге ешкімнің ешқандай хақысы жоқ. Әрбір адам өзі біледі. Ол шоқына ма, ол намаз оқи ма, ол орамал таға ма, тақпай ма, оны өзі біледі. И сіз оған тиісуге міндетті емессіз. Ол өткеннің өзінің выборы. Оның выборы сіздің выборыңызға сәйкес келу міндетті емес. Сондықтан меніңше бұл темалардан кішкене аулақ болғаныңыз дұрыс. Өйткені сіздің көзқарасыңызға сәйкес келмейтін өзіңіздің оқырмандарыңыз толып жатыр. Сіз бір ғана сөз айтамын деп өзіңіздің бұл сыйластығыңыздан айырылып қалмаған дұрыс деп ойлаймын. Сондықтан меніңше ол тақырыпты қозғамай ақ қойыңыз. Сонымен қатар адамдардың ең ұлысы бұл өз-өзіне күле білген адам деп ойлаймын. Неге? Өйткені бізде көбісі сторисе болсын, постта болсын, өзін самый лучший, самый айтса болады күшті адам, ешқандай минусы жоқ, супер-пупер көрсеткісі келеді. Бірақ адам пенде, любой адамның кемшілігі бар, иә? Біреу жалқау болуы мүмкін, біреу ұйқыбас болуы мүмкін деген сияқты. Міне оны айтыңыз, түсіндіріңіз, аккаунтқа айтыңыз. Мен идеал емеспін, ренжімеңіздер, мен қателігім өте көп. Допустим, мысалы мен кішкене жалқаулаумын, кейбір ісімді соңынан апармаймын. Кітап оқып отырсаңыз, мына кітапты мен до конца қашан бітеді екенмін, осы жалқаулығымның кесірінен әлі оқып жүрмін, 2 ай болды деген сияқты өз-өзіңізге күліп қойыңыз. Иә, мен сияқты адамдар бар ма екен деп апарып жасап жіберіңіз, вообще күшті. Асылы сіз сияқты адамдар табылады. Тіпті менде осындай оқиға болған. Бір мәрте мен өзім осындай бір айттым минусын. Сол кезде маған жазған болатын бір кісі. Уф, сізде де минус бар екен ғой. А то сіз слишком идеал деп ойлап қалдым деген сияқты. Менде минус көп толып жатыр. Оны мойындай аламын, мойындаймын да. Мен сол сияқты. Сол мойындаған арқасында аудиторияның көп жақсы көреді. Мне негатив қазір 1% деп айтуға болады. 99% альхамдулиллах, тек қана позитив. Неге? Потому что мен әу бастан айтып қойдым. Мен идеал емеспін, мен күшті емеспін, супер-пупер емеспін. Менде провал болады. Менде банкрот болған кездер бар. Мен оны бөлісем де, посттарымда, стористерімде. Менде көп оборот жинаған кездер болады. Мен оны да бөлісе аламын. Сондықтан аудитория мені қалай болса солай қабылдайды. Қалай бармын, солай қабылдайды. Сіз соған қазірден бастап настрой жасаңыз. Аудиторияға айтыңыз. Мен идеал емеспін, мен осындай кемшіліктерім бар. Надеюсь, мен сияқты адамдар бар шығар орталарыңызда деген сияқты апорт жасап жүрсеңіз вообще күшті болады. Бұның бәрі аудиториямен жақын қарым-қатынас орнатудың айтқан кезде ең үлкен құралы деп айтуға болады. Сондықтан меніңше шынайы бір ашық болсаңыз өте керемет болар еді. Жалпы бұның бәрі не үшін керек? Бұның бәрі аудиториям кішкене болсын өзінің сторисіне қатты мән берсе екен, білсе екен, көрсе екен деген сияқты оймен. Мен жақында ғана өзім аудиторияма апорт жасаған болатынмын. Мен марафон жасап жатырмын сториске байланысты. Не үшін сторис керек деп ойлайсыз? И ол сізге керек па деген сияқты бір осындай апорт жасадым. Сол кезде көбісі мен аудиторияның өзінің сауаттылығына қатты таңғалдым. Өйткені көбісі айтыпты, я сторис 2020-ның үлкен тренді, ол құрал, ол сату құралы, ол сенімділік құралы, ол жерде көп нәрсені көрсете аласың, саған аудиторияң жылы қабылдайды деген сияқты көптеген апорт маған жауап беріп жатты. Оған өте қатты қуандым. Аудиториям түсінеді, біледі и сезінеді стористің керектігін. Енді 2020-да сіздің сторисіңіз қандай болу керек? Болмаса сіз стористі қазір қатты білемін деп ойлайсыз ба? Мен өзім сіздерге қазір өзімнің марафонымды ұсыным келіп тұр. Сторис мастер деген. Сторис мастер деген не? Стористе, конечно, профи адам. Конечно, кез келген мамандықта өзіндік бір қатты тұлғасы болмайды, конечно, барлығының, бірақ аккаунтындағы стористері өте керемет болған дұрыс деп ойлаймын. Именно менің аккаунтымның, менің оқырмандарымның әрқайсының стористері бір полезный ақпараттарға, болмаса бір сатылымға, болмаса жақсы нәрселерге толы болған қалаймын. Жай ғана өтірік сторис емес, болмаса вообще түсірмейтін сторис емес. Сондықтан меніңше мен қазір марафонды бағдарламасын бір қарап көріңізші.
егер осы марафон бағдарламасы сізге сәйкес келсе, сіз тура сол сияқты түсіре алсаңыз, онда сізге жай ғана мен қол шапалақтап сізді мойындаймын, себебі молодец, сіз тура жолда келе жатсыз деген сөз. Алайда осы марафон барысында сіз білмейтін информация көп болса, мен уверенмін, ол жерде информация көп, өте көп. Неге? Өйткені 2020-дағы жаңа информациялар әлі ешкім білмейді тіпті. Мен оны мақтанып айта аламын, именно мен беретін информацияларды әлі сізге ешкім оқытқан жоқ, и соның бәрі білмейсіз деген сөз. Сондықтан мейлінше қазір менің марафонның бағдарламасын қарап көріңіздер. Марафон бағдарламасын қарап шықтыңыз деп ойлаймын. Көбіңізде сұрақ болуы мүмкін, иә? Ойбай, мынау не деген сияқты. Оны түсінемін, себебі ол жерде көп информация, конечно, енді өзі айтылу бойынша, жалпы рынокта қалай айтылады, солай жазылып тұр. Допустим, сіз білмеуіңіз мүмкін, сіз цветкор деген не, болмаса таймлэпс, ол не деген сияқты, біреуіңіз білесіз, көбіңіз білмейсіздер деген сөз. Сондықтан ол жерге бағдарламаны қарап, қатты былай қорықпай қойыңыз. Ол жерге әрбір бағдарламаны сіз бәрі стористе қолданасыз. Сізге блогерлердің айтпайтын, өздері бөліспейтін фишкалар ол жерге өте көп. Өйткені осының арасында бір бағдарламаны, именно инсторис деген бағдарлама болатын. Мен соны бір блогерден көрген болатын. И сол кісіден сұрадым, мынаны сіз қалай түсіресіз деген сияқты. Ол кісі айтқан жоқ, сатты маған, білесіздер ме? Мен осыны айтамын, бірақ маған 25 мың теңге бересің. Просто бір бағдарламаның атын айту үшін. Көбісі бізде онда, мен оған ренжімеймін, оның кісінің өзі саудасы шығар мүмкін, оған ренжімеймін, бірақ мен өзім оны басқа жақтан өзім-ақ тауып алдым и өзім өмірімде қолдандым деп айтуға болады көптеген. Сондықтан бағдарламасын қазір артқа қойып тағы бір қарап шығыңызшы. Өзіңізді білмейтін информацияңыз көп екенін білесіз. И оның әрқайсысын өмірде сіз қолданасыз. Сіз қазір ойлауыңыз мүмкін, сіз маған онсыз да мен сторис түсіре аламын, бұл информациялар маған керек емес деген сияқты ой болуы мүмкін. Бірақ уверенмін, сіз ана жерде айтылған информацияның 91% білмейсіз сіз. Сондықтан мейлінше 2020-дағы тренд сторис болса, сол трендтің мастері неге сіз болмасқа? Өйткені бағдарламаның, марафонның аты сторис мастер. Енді осы мен жалпы немді осы вебинарны көріп отырғандар болса, сіздер мені осы уақытқа дейін қазіргі осы сәтке дейін келгеніңізге үлкен рахмет. Өйткені сондайын қарап отырсыз деп айта аламын сіздің осы видеоны. Енді сіз осы бағдарламаны алғыңыз келсе, сіздің ары қарай дальнейшем шагыңыз қалай болады? Бұл бағдарлама негізі бағасы 30 мың теңге. Әрине мен бұны ең алғаш апош жасағаннан кейін мен сізге скидка жасаймын. Бұл сатылудың жолдары емес, бұл шынымен де скидка. Өйткені алдыңғы жолы жалпы инстаграмдағы реалити марафонға мен жалпы не істеген кезде, қайтса болады, сатылым жасаған кезде мен бір-ақ күн скидка жасадым, 5 мың теңге болды. Ал қазір оның бағасы 25 мың теңге. 5 мың теңгеге үлгермеген кісілер 25 мың теңге алып жатыр. Неге? Өйткені мен бір-ақ күн беремін. Ренжіменсің, уақытында үлгермесе, онда артық төлейсіз деген сөз. Ал ол жерде информация қалай көп, иә? Уже қазір мен соны көріп, нәтижесі жатқандар өте көп оқушыларым. Оны қазір мына жерден көре аласыз, мен сізге беріп жатырмын сол адамдардың отзывтарын. Енді жалпы сторис мастер бұл марафонның бағдарламасы көріп отқандар өте құнды, өте көп ақпарат бар. Енді бағасы 9990 теңге. Тек қана сіз үшін, тек қана сізге қазір көріп отырған адам үшін. Бірақ бағасы мен осыны 30 мыңға сатамын. Енді сіздің шагыңыз қандай болады? Біз осы марафонды продажасын тек 20-сы күні ашамыз. Кстати, 20 наурыз мен мамамның туған күні. Ол кісіні құрметіне деп айтуға да болатын шығар. Бірақ 20 наурыз күні түнгі 12:00-де осы марафонның бағдарламасына жалпы осы жеңілдікпен сатып алуға продажаға ашылады. Бір-ақ күн. 21 күні түнгі 00:00-де былай айтқан кезде продажа жабылады. Дальнейшем бұл марафонның бағдарламасы 30 мыңға сатылады. Енді сіздің шагыңыз қандай болады? Сіз сатып алмайсыз бұл марафонды мен. Неге? Өйткені марафонға мен продажа ашқан жоқпын. Мен әлі бұны инстаграмға айтқан да жоқпын. Сіз бірінші болып естіп жатсыз бұл туралы. Сондықтан сізде қазір бір ғана шаг бар. Жай ғана предоплата жасап қойып, предоплатамен өзіңіздің орныңызды алып қою. Предоплата қанша теңге болса да өзіңіз білесіз. Қазір шотыңызға қараңыз, 500 теңге бар ма? Пожалуйста, 500 теңгемен. 1000 теңге ма? 1000 теңге. 9000 теңге ма? 9000 теңге пока қайтса болады, орныңызды алып қойыңыз. Себебі предоплатамен орын алса, сізге жеке бір кабинет беріледі. Бір нәрсені біліңіз, бізде платформа бар. Бізде WhatsApp-пен өткізбейміз ешқандай сабақты. Платформада айтқан кезде орын саны шектеулі. Өйткені ол сайт. Ол жерде мен көп адамды қабылдай алмаймын. Барбаған шектеулі орын ғана қабылданады, и оның орын толып қалса мен тағы да қабылдай алмаймын. Неге? Өйткені платформаға артық тағы мен орын ашу үшін мен тағы төлеуім керекпін. Ал мен артық төлегім келмейді. Сондықтан қазір өзіңізге берілген мүмкіндікті, берілген жеңілдікті пайдаланып, орныңызды алып қалған дұрыс деп ойлаймын. 9990 теңге. Бір марафон. Міне осынша бағдарламасы бар. Марафонның байқаған кезде құны бар болған осындай. Ал 20-сынан кейін, 21-нен кейін осы марафонның құны қайтадан 30 мыңға көтеріледі. Ол жерде сіз қанша жалынсаңыз да, мен ақшам болмай қалды, тағы бір мүмкіндік берші деп айтсаңыз да, мен сізге 9990 теңге бере алмаймын.
Сондықтан сізге айтатыным, қазір предоплатаға өз орныңызды алып алыңыз де, астындағы номер жазсаңыз, сұрау сізге жауап беретін болады. Өз орныңызды алыңыз да предоплатамен пока тыныш отыра беріңіз. Ал қалған бөлігін именно 20-21 күні жасайтын боласыз. Сіз бірінші көріп отырсыз. Мен білем, қазір мен вебинарымды қазір 10 мыңнан 15 мыңнан астам адам көреді. Оның ішінде айтқанда 500 адам табылмауы мүмкін емес. Спокойно табылады. Ал Инстаграмға салсам, вообще одан да көп қайтса болады. Көп адам көреді. Сондықтан мейлінше орнынан айырып қалмаңыз. Өйткені алдыңғы жолы біз өзіміз ойлап қойған межеден әлде қайда асып кетіп үлгере алмай, прям баспен қадалған кездеріміз өте көп болған. Сол себепті бұл жолы әрине одан кішкене қымбатырақ болуы мүмкін, бірақ беретін информация тоже өте құндырақ. Сіз білмейтін информация. Мен оны сенімей айтыламын. Сіз точно білмейсіз оны. Себебі бұл жердегі информацияның көбісі жаңа, өзім жаңа оқыған, жаңа енді пайдаланып жүрген информациялар, инструменттер. Айтпақшы, мен осы сторис марафонның соңында сіздермен сатылудың бір жолын айтып кететін боламын. Техника. Сонымен қатар Инстаграмдағы стористе қалай дұрыс реклама жасаудың жолын айтып кететін боламын. Оны мен ешкімге бөліскен емеспін, оны тек қана сіз білесіз, сондықтан мейлінше пайдаланып қалыңыз. Ал марафон қашан басталады? Марафон 23 наурыз күні басталады. Яғни 20 күні түнгі 12-ден 21 күні түнгі 12-ден сатылым болады продажа. Яғни ол күні бағасы 9990 теңге. Потом 2 күннен кейін сізге жалпы 2 күннің ішінде логин пароль беріледі жеке кабинетіңізге, 2 күннен кейін марафон басталатын болады. Сондықтан мен сізді тағы да мен оқушы болуға шақырамын міндетті түрде. Оқушы болыңыз, себебі алдыңғы мен марафондалғандар прям өте қатты қуанып маған отзыв прям беріп жатыр. Білесіз бе, отзыв негативті емес, керісінше позитивті отзыв 100%. Мен бір адамды көрген емеспін, марафон білмеймін, өзім алған информация алған жоқпын деп керісінше бәрі рахмет айтып жатыр. Неге? Өйткені ол жердегі информациялар 2020-дағы жаңа информация болатын. Бұл марафон тоже сондай. Тіпті одан өте көп деп айтуға болады. Себебі өзім кейбір информацияларды көріп, мә, біздің білу керек қой, мынан болмаса үйрену керек қой деген сияқты ой өте көп келді. Сондықтан сіздерге айтатыным, уақытты пайдаланып қалыңыздар. Тап қазір астына номер жазыңыздар. Мен осы марафон сатылған, сторис мастер марафон сатылған деп жазыңыздар и өзіңіздің орныңызды алып қойыңыз. Сізді мен сабақта күтетін боламын. Қош болыңыздар, көріскенше.